Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, біз Майнкрафт ойнауды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгін ауылда, достар, біздің өте қызық жағдай орын алып тұр, яғни біздің ауылға, прикиньте, қар жауған еще дейтін, бүкіл үйді мұз басып кеткен ба, білмеймін, не зат болған. Так, ойбай, достар, жительдер ақты екен вообще. Житель, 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 достарым, ақтасыңдар. Так, мына, достар, қазір мен көп топырақ алып алуым керек, иә, өте көп топырақ керек болады маған. Так, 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 все. Ема, так, мен мына суларды кетіру үшін, достар, не дегенмен топырақ керек қой маған. Так, так, и все. Так, житель бар ма мына жақта өзі? Житель, ё-моё. Так, житель бауырымды құтқарып келейін мен барып. Так, так, жоқ, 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 осылай, осылай, все. Иә, житель, қалайсың, ей, сен, ей, не болып жатыр ауылға? Мә, Флекси, сен келмегенде үзіп қалдық қой біз, жаман тоңып қалдым ғой. Так, все, мен басқа жительдерді де құтқара берейін жаймен, жаймен. Ема, достар, не болып бара жатыр мына жаққа? Осылай, осылай, осылай. Так, сен, жительде бәрі нормально ғой да? Так, бүйтейік та, одан значит бүйтіп сындырайын да өзін жаймен деп. И осылай, осылай, все, осылай, все. По идее, бәрі нормально, иә, по идее, бәрі нормально. Так, достар, достар, достар дейді. Опа, мэр, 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 мэрді құтқарып алуым керек қой мен. Так, осылай, осылай, және де так, не болып жатыр мына жақта өзіме вообще дым түсініп тұрған жоқпын ғой мен. Так, мэр, қалайсыз? Міне, сіздің, короче, үйіңіздің алдын дайындап қойдым, жаймен көше жаққа қарай шыға беріңіз. Так, тағы кімдер бар? Тағы жительдер бар ма екен? Айбай, не болып кетті? Так, мыналардың бәрін вообще тазалау керек қой маған. Так, ана жетіп алайын, все, осылай, осылай, и все. Мә, достар, ана жительдер бар емес, вообще білмеймін, қатты тоңып қалған уже ше, дұрыс адаммен сөйлесе алмай жатыр ғой кәдімгідей ше. Бұны дейтін, достар, изоляторға жіберу керек бүкіл жительдерді. Так, огородым не болып жатыр екен менің, а? Огородым, так, мұз қатып жатыр ғой уже, иә. Ё-моё, не ол, не бар да? Так, мынаның бәрін өйстіп алып тастаймыз, мұздарын, және де мына қатарды полный тазалап тастайтын боламыз, себебі, достар, мына свежий тұрған кезінде маған әйтеуір алып үлгеріп қалу керек, өйткені ертең тағы қыста мен тағы тамақсыз қалып жүрмейін, өйткені, иә. Так, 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 все. Так, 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 так. И все, болды. Мына екеуі ғана қалды, иә. Бұның бәрін тез тез тазалап тастаймын мен. Так, мына жақта да осылай, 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 осылай. Мә, мына жұмыстан да уже шаршап кетеді екенсің, иә, кәдімгідей. Кішкентай жұмыс болса да, білмеймін, уже шаршап кетеді екен, надоело уже. Так, печеньемізді жеп алайық, достар. Әдемі новогодний стилда істелген. Так, достар, ауылдағы бүткіл жительді енді біз изоляторға жіберіп, мына үйлердің бәрін тазалауым қажет ғой мен, иә. Так, ей, все. Мә, мына су дейтін надоелдады екен кәдімгідей ше. Кеміс па, не? Все, мен үйімнен, так, заттарым бәрі түгел тұр ғой, иә. Так, достар, ана шет жақтағы жаймен үйлерді жаймен, жаймен сындырып тастайтын шығармын, мына сыртындағы мұздарын. Так, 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 болды. Өйткені, достар, уже жақында қайтып күн жылитын болады, сол кезде бұның бәрі кеуіп кететін болады по-любому. Сондықтан енді бұларды сындырып тастай берсем де болады. Все, достар, болды деген ойдамын. Так, ал, достар, сендерге енді видео ұнады деген ойдамын, иә. Біз жительдерді енді изоляторға жіберіп, ауылдағы үйлердің сыртындағы мұздарды тазартқан болатынбыз, иә. Достар, енді сендерге видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық, достар. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте, достар, келесі видеода кездескенше.